Қайырлы таң, құрметті телекөрермен, эфирде таңғы ас айдары. Біз бүгін өз ісінің нағыз маманы, тамаша шеф аспазға қонаққа келдік. Ендеше таныстырайын. Қайырлы таң, менің есімім Мөлдір. Қош келдіңіздер, мен Киранмын. Танысқаныма қуаныштымын. Сіз туралы көп естідім. Және сізбен бірге ас әзірлеуге дайынмын. Бүгін біз балық қосылған салат дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге керекті басты ингредиент ол пісірілген және шикі тунец балығы. Пісірілген картоп керек болады бізге. Cherry tomatoes. Cherry қызанақтары. Green beans. Жасыл үрмеу бұршақ. Black olives. Қара зәйтүн. Quail eggs. Бөдененің жұмыртқалары. Қызыл пияз керек болады. Бізге салатқа қосуға жас шпинат. Өте пайдалы әрі дәрумендерге бай, әсіресе қыста көп жеу керек. Ал безендіруге бізге дақылдардан өсіп шыққан жас сабақтар мен жапырақтар керек. Сондай ақ гүлдер қажет. Флауэрс, бізге гүл керек болады екен. Мынау кәдімгі гүл ме? Иә, гүлзар гүлдері. Сонда жеуге бола ма? Әрине, мен жеуге жарамсыз затты тәрелкеге салмаймын. Мен еш қашан гүл жеп көрмеппін. Ендеше бастайық. Бізге ең алдымен балықты аздап қуырып алу керек. Бізге ең алдымен шикі балық етін, яғни тунецті екі жағын тез-тез қуырып алу керек екен. Сол себепті біз дәл қазір пешке барамыз. Бізге аздап соя тұздығымен және лимон қышқылымен маринаттап алу керек екен қуыру алдында. Табамыз қызды, қуыруды бастайық. One, two, three, four, five. Міне көріп тұрсыздар, беске дейін санайсыздар, болды. Finish. Good. Тамаша, өте жылдам екен. So cool. Yes, one of the main reasons why we. Жарты жұмыс осымен бітті. Енді салатымызды бастай берсек болады. So here we have a spinach leaves. We put down the middle. Бірденнен тәрелкеге сала беруге болады екен. Ең алдымен асына шпинатты төсеп шығамыз. So spinach down the middle. Now we need to mix the ingredients. Енді ингредиенттерді араластырамыз. Олар картоп, үрме бұршақ. Сосын зәйтүнді саламыз. Балық қалды. Сіз сала қойыңыз. Енді соусты қосамыз. Мөлдір, енді сіз араластырыңыз. Киран Мырза, сіздің бір сұхбатыңызды көрдім. Онда төрт елдің президентінің аспазы болдым. Оның ішінде Барак Обама бар. Сонымен қатар Майкл Джексон, Стинг, көп деген Голливуд жұлдыздары менің жасаған тағамымды жақсы көреді деген екенсіз. Роберт Де Ниро, Тина Тернер. Иә, ол рас. Бұрын Америкада жүргенімде өте жиі және етене араласып тұратын едім. Ал президенттің аспазы болу қаншалықты қиын? Мен аспаз болған төрт президенттің ішінде Барак Обаманы қатты сыйлаймын. Оның қарапайымдылығын сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Отбасындағы тәртіппен тәрбие өз алдына бөлек тақырып. Барак Обама мен жұмыс істегеніме өте қуаныштымын. Салат дайын болса, маған бере қойыңыз. Мен ақырындап мына тәрелкеге сала берейін. Міне, біз төсеген шпинаттың үстіне туралап салу керек екен. Енді балықты біркелкі етіп кесеміз. Салаттың бетіне саламыз. Ал жан жағына бөдененің жұмыртқаларын және черри қызанағын қойып шығамыз. Безендіру ғана қалды. Қалауыңызша жас сабақтарды қояйық. Енді біз безендіруге кірісетін боламыз. Дақылдардан өсіп шыққан жас жапырақтарды аламыз. Бізде өткен бағдарламаларда қолданған болатынбыз. Қалай өсіру керек деген сұрақ туындаса,
дақылдарды осылай егіп қоясыз. 10-14 күнде осындай жас жапырақтар шығуы тиіс. Енді гүл қоямыз. Әдемі ме? Вау! Қандай тамаша! Дәмін көруге бола ма? Әрине, міне кешағышқа. Ас болсын. Супер! Сау, мистер Киран. Киран мырза, сізге көп рахмет. Өте дәмді болды. Сізге тағы да қонаққа келсек бола ма? Excellent. Әрине, қуана қарсы алуға дайынмын.